Ел руханият үшін айрықша маңызды мереке саналатын 10 тамыз Абай күнде кентаулықтар шара ұйымдастырды. Қаладағы Абай Құнанбаевтың ескерткішінде ұлы ақынның туған күніне орай өткен шараға қаланың зиялы қауым өкілдері Абай Құнанбайұлының ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Қала әкімінің орынбасары Ақнұр Байболова, ардагерлер кеңесінің төрағасы Мұратшы Тунтеков және ақсақалдар алқасының төрағалары, қала жанашырлары қатысып, ұлы ақынның өмір жолы мен шығармашылығы жөнінде әңгімеледі. Абай Құнанбайұлы, ұлы тұлға, қазақтың бас ақыны. Ақынның шығармашылығы бүгінгі заман талабына сай қайта түлеп, жыл өткен сайын жаңғырып, ұрпақ тәрбиесіне өзіндік үлес қосып келеді деген қала әкімінің орынбасары Ақнұр Байболова тұрғындарды мерекемен құттықтады. Қанша тек қана қазақ халқы емес, бүкіл әлемге танылған Абайды оқып өскен ұрпақ ол міндетті түрде дана болады, міндетті түрде ақылды, міндетті түрде нағыз адамзат болып, нағыз азамат болып қалыптасатыны анық. Біздер барлығымыз мектеп қабырғасынан бастап әлемге дейін Абайдың өлеңдерін, жаңағы шығармаларын бір оқып қарап шығамыз, әндерін әлемге дейін халықтың аузында жүр. Енді біздің ұлы тұлғамыз халықтың жүрегінен орын алған, ол ешқашанда есімі ұмытылмайды. Осындай сіздер сияқты оқырмандар, сіздер сияқты кітап сүйер, шығармашылық сүйер азаматтар, азаматшылар тұрған кезде біздің бұндай ұлы тұлғаларымыз ешқашанда есімі өшпейді. Игі шарада жастар ақынның қара сөздері мен өлең шумақтарын жатқайтып, рухани әсем әндерді шырқады. Амалсыз тағдыр бір күн кез болмаймын, біреуге жай біреуге тез болмаймын. Асау жүрек аяғын шалыс басқан, жерін тауып артығай мен жазбаймын өлеңді ермекшін атты тақырыптағы іс-шарада Абай ескерткішінің тұсындағы көше бойы мен бағдаршамға тоқтаған көлік жүргізушілері де терезесін аша түсіп, Абай тағылымынан үзік сыра кеткісі келгендей қас қағып уақытқа елеңдей қарағанын байқадық. Терезелері Абай ескерткішіне қараған көше бойындағы көпқабатты үйлердің тұрғындары да әйнектерін күнге шағылыстырып, жаңғыра шыққан үнге құлақ түрді. Білім шырақ белестердің анасы, сірә бұған ешкімнің жоқталасы, өмір мәнін білімнен саралайды Абай сынды адам заттың данасы. Ізден, оқы, үйренуден жалықпа, білім ғана жетелейді жарыққа. Абайдың жасырпа қайтар ақылы да, өсиеті де аз емес. Ол шындықты айта отырып өлеңдері мен қара сөздер арқылы жастарды адамгершілікке, адал достыққа үгіттейді. Күні бүгінге дейін дана ақынның шығармалары өзектілігін жоғалтқан емес. Айта кетейік, мемлекет басшысының жарлығымен 10 тамыз Абай күні болып белгіленген болатын. Осыған орай еліміздің барлық аймағында мерекелік шаралар ұйымдастырылуда. Маржан Бекжігітқызы, Берхан Бейсейітов, Тұран, Түркістан.